Ал Ақмола облысында аудандық жер қатынастары шаруаларға жерді заңсыз берген, соның кесірінен енді Астрахан аудандағы бірнеше қожалық жайылымсыз қалуы мүмкін. Жер алған соң шаруашылықты кеңейтеміз деп несиеге төрт түлік пен техникаға сатып алып қойған шаруалар енді қып-қызыл шығынға бататын болдық деп алаңдаулы. Мән-жайды Ермек Елберген білдірді. Мал шаруашылығымен айналысатын Афхат Ақаев 2018 жылы аудандық әкімдікке жүгініп 300 гектар жайылымдық, 50 гектар шабындық жерді жалға алған. Алайда 3 жылдан соң ғана жер беру кезінде заң талаптарының бұзылған анықталыпты. Енді жүздеген бас мал бағып отырған шаруашылықтан жайылымды мемлекет меншігіне қайтару талап етілді. Заберут землю. Жайылым болмаса шаруашылық жабылады. Малдарды жыл бойы қорада ұстайтын мүмкіндігім жоқ. Мен керісінше кеңейуді жоспарлап жүрсем, жерді қайтарып алмақ. Аукционсыз берілген дейді, оған мен кінәлі емеспін ғой. Ал шығынға бататын мен болайын деп тұрып, техника алдым, несиелерім бар. Еңбек бағдарламасының қатысушы Галина Квапиштің де жағдайы осындай. Ол 128 гектар жайылымнан айрылып қалмақ. Мәселе шешілмесе малдың бәрін союдан басқа амал жоқ дейді шаруа. Ранней весны и до самой поздней осени. Көктемнен бастап қараша айына дейін мал жайылымда болады. Жайылым кәсібінің негізі. Бір күнде бір тонна сүт тапсырамыз. Малдың басын біртіндеп көбейтіп жатырмыз. Енді соның барлығын тоқтату керек пе? Мен жердің аукционмен берілу керектігін мүлдем білген жоқпын. Қателік болса, сол уақытта анықтамады ма? Жер телімдерін Астрахан аудандық әкімдігі бөлген. Бос жатқан жайылымды игеру мақсатында және кәсіпкерлікке қолдау көрсету үшін олар жерді бәс саудаға шығармай-ақ таратып берген. Ал заң бойынша жайылым алқаптары конкурс арқылы берілуі тиіс. Мы считаем, что вот эти все программы. Мал шаруашылығын дамытуды инвестициялық жоба ретінде қарастырып, жайылымдық жерлерді аукционсыз бердік. Прокуратура кез келген жер телімі аукцион арқылы беру керектігін алға тартып отыр. Қателік кеткенін мойындаймыз. Облыс бойынша аукционсыз берілген 100-ге жуық ауыл шаруашылық бағытындағы жер телімі анықталды. Игерілмегендері қайтарылды, ал жұмыс істеп тұрған шаруашылықтар бойынша әлі нақты шешім жоқ. Заңбұзушылық нормаларымен берілген жерлер, бірақ та олар мына кәсіпкерлердің қазір иелерінде қолданыстарында, сондықтан бұл мәселе біздің назарымызда. Бұл жер енді бұл жерде түгелдей алынып қояды деп айтуға болмайды. Бір механизм бүгінгі күні бар, облыс прокуратурамен талқыланып жатыр. Сондықтан бір шешімге бұл мәселені шығарылады деп ондай мен бар, ойым бар. Бұл мәселе бірнеше рет талқыланды. Жергілікті атқарушы билік кәсіпкерлерге қолдау білдіреміз деп отыр. Аукционсыз берілген жерлерді қайтарып алу әзірге уақытша тоқтатылды. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.